Ағымдағы жылдың 28-ші маусымында Оңтүстік Қазақстан облысының әкімдігінің төрағалығымен өткен Нұрлы жер бағдарламасын іске асыру бойынша мәжілістің номер 89-ші хаттамалық тапсырмасына сәйкес Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі кеңесшілері аудан қалаларда Нұрлы жер тұрғын үй құрылыс бағдарламасын түсіндіру мақсатында кездесулер ұйымдастырды. Осыған орай қаламыздың Қуаныш жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мекеме қызметкерлерімен кездесу өтті. Бізден бірінші қадамымыз болады депозит ашу. Депозит аша отырып, сіздер бағытты өздеріңіз таңдайсыздар. Сіз сол депозитіңізге сала отырып, сіз бағытты таңдайсыз. Сіздің үйіңіз болса, сол депозит арқылы ремонттауға болады. Және де сол депозит арқылы сіз мемлекет қазіргі нұрлы жол бағдарламалар қатысаңыз болып, және вторичный рынок арқылы, қайта нарық дейміз, қайта нарық арқылы сіз өзіңіздің кез келген үйді таңдап сатып алсаңыз болады. Енді бұл жерде мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлерге тоқталса, мемлекеттік салынған көпқабатты үйлерге тек қана конкурспен ғана бізде. Ол жаңа үйлерге конкурспен ғана. Ал конкурс дегеніміз не? Конкурс дегеніміз бұл жерде сіздің депозитіңізді ашқан уақытыңызға байланысты, және ішіне салып отқан ай сайын үзбей салған қаражатыңызға байланысты, соның барлығы есептеле отырып, балл беріледі сізге. Сол балы жоғары адам өте береді. Сіздің енді сол жерде тексерілетін атыңызда үй бар жоқ, оның барлығына қарайды. Үй жоқ адам бірінші өте береді, одан кейінгі үйі бар кісілер одан кейін ала береді. Мысалы, бізде салған ақшаларымыз құржатпайды. Бізде салып атқан қаражаттарымыз құржатпайды. Оған мемлекеттік 20% сыйлыққа қосылып отырады. Бірақ оны шектеу қойып қойған 200 МРП-ға дейін, 200 айлық көрсеткішке дейін. Және банктен 2%, сонда сізге 453.800-ге дейін 22% қосылады сізге. Оны шектеу қойып қойған мысалы. Сіздің салған ақшаларыңызды және сіз сол 20%-ді сіз тиімді жағымен пайдалансаңыз болады. Сіздерге брошюрка бердім, соның ішіне жазылған отбасылық пакет деп аталады. Отбасылық пакетте қалай болады? Бұл жерде сіз мысалы бір жұртқа жинағаннан сіз өзіңізге және күйеуіңізге, балаңызға жинасаңыз болады. Үш жаққа. Сол кезде сізге мемлекеттің берілетін 20% сыйлықақысы сізде үш жақтан алады. Ол бізде отбасылық пакет деп аталады. Ертең үй алатын кезде мемлекет салынған үйлер, өзіңіз басқа үй болсын, ремонт жасайтын болсаңыз да сол шоттарды біріктіріп, үш шотты бір шот қылып сіз не қылсаңыз, алсаңыз болады сізде. Тұрғын үй жинақ банкі халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында 2003 жылдан бастап жұмыс жасап келеді. Қазіргі таңда төмен пайызбен тұрғын үйлерге үйі болып жатқан азаматтарымыз мол деуге болады. Бүгін мынау Түркістан қаласында Қуаныш орталық базарында Оңтүстік Қазақстан облысынан арнайы мынау Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің кеңесшілері келіп, Нұрлы жер, Нұрлы жол бағдарламасын Түркістан қаласы халқына кеңінен түсіндіру үгіт-насихат жұмысы бойынша арнайы мамандар келіп жұмыс атқарды. Іс-шараның негізгі мақсаты қала халқын тұрғын үймен қамтамасыз ету, оның оңай жолдарын, яғни механизмдерін қарастыру болып табылады. Қала халқынан көптеген сауалдар берілді, түсіндірме үгіт-насихат жұмысы жоғары дәрежеде өтті деп санаймын. Алдағы уақытта да бұл жұмыстар тұрақты жалғасын табатын болады. Бұл мәселелер Түркістан қаласы әкімдігі ішкі саясат бөлімі жастар орталығының басты назарында болып саналады. Сонымен қатар аталмыш банкке қаржы жинақтау мерзімі 5,5 жыл, несие мерзімі 10 жыл. Депозит бойынша тиімді мөлшерлеме жылдық 12.7%-ға дейін. Несие бойынша тиімді мөлшерлеме жылдық 5.1%-дан басталады. Қазіргі біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы қалай қол жеткізуге болады үйлерге, қалай төмен пайыздармен алуға болады, сол жайында айтылды. Қазір сол тұрғын үй жағдайын жақсарту мақсатында біз төмен пайыздар беріп жатырмыз. Нұрлы жол, нұрлы жер бағдарламаларымен жұмыс істеп жатырмыз қазіргі таңда. Алдағы уақытта Шымкент қаласынан, Түркістан қаласынан алдағы уақытта көптеген пәтерлер салынады. Алдағы уақытта соның барлығын халыққа үлестіреміз деген ойдамыз. Нұрлы жол бағдарламасы арқылы алатын болсаңыз, сіз 30%-ын құясыз да 70%-ын біздің банкіден, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен 5%-ден бірден ала беруге болады. Ол кезде сізге қалалық тіркеуде тұрмасаңыз да бере береді. Ол қалалық тіркеуге қарамайды. Ал енді нұрлы жер бағдарламасы бойынша өзінің шарттары бар. Ол жерде сіз қалалық прописка, қалалық тіркеу деп атырмыз, тіркеуде болуыңыз керек. Және сіз атыңызда үй болмау керек. Әкімшілікте сіз тіркеуде тұруыңыз керек. Жер телімін алуға тіркеуде тұруыңыз керек.
соның барлығын қазір біз Түркістан халқына былай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз қазіргі таңда. Қазіргі уақытта банк тұрғын үй сатып алуға баспана жағдайын жақсарту бойынша құрылыс және жөндеу жұмыстарына және жер телімін сатып алу үшін тиімді шарттарды ұсынады. Халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында жасалып жатқан жұмыстар келешекте өз жалғасын табады деген сенімдеміз. Маржанбек Жігітқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан. Америкалық Олива Макс өнімдері бүгінгі таңда әр адамға қол жетімді, әрі пайдалы, тиімді. Аталмыш өнім артық салмақтан арылуға, буын, асқазан ауруларына, анемияны емдеуге көмектесіп, иммунитетті көтереді. Спрейді әр 2 сағат сайын тілдің астына себу қажет. Дегенмен өнімді қолданбас бұрын күніне 3 литр су ішу керек. Олива Макс Спрей өнімдерінің витарол, мультивитамин, Слим Виталити, яғни 4 түрі бар. Сондай-ақ бұл мекемеде сіздің сұлулығыңызға сән қосатын парфюмериялық қызметтердің барлық түрі бар. Life Max компаниясы біздің елімізде 2010 жылдан бастап ашылған. Үлкен емдік қасиетке ие тілдің астына себілетін спрей өнімдерін тегін татып көруге кеңес алуға шақырамыз. Біздің мекенжайымыз Тұран, Түркістан, теле арнасы. Дәл осы Олива Макс спрей өнімдерін қолданып, ауруынан айыққан, жақсы нәтижелерді байқаған қала тұрғындарда жетерлік. Себебі бұл өнім табиғи, әрі 15 түрлі емдік шөптерден құралған. Тек ересектер ғана емес, аталмыш өнімді тіпті балалар да қолданады екен.
Куаныш базарында жергілікті ішкі істер басқармасының жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен «Зорлық-зомбылықсыз Қазақстан» атты пилоттық жоба аясында тұрғындармен кездесу өткізілді. Бұл жобаның басты мақсаты отбасындағы зорлық-зомбылықтың алдын алу, оны жою, зорлық-зомбылыққа бейім адамдармен жеке профилактикалық жұмыс атқару, бағытталған жүйені қалыптастыру. Біздің мынау бүгінгі іс-шарамыз бұл Қазақстандағы зорлық-зомбылықсыз отбасы атты пилоттық жобаға байланысты болып отыр. Бұл негізі пилоттық жобаның мақсаты бұл отбасындағы барлық зорлық-зомбылықтың алдын алу және оны болдыртпау болып саналады. Бұл жаңағы іс-шараның бір жағда бір жақсы бізге аларлық жәрдемі көмегі бұл барлық осы жай халықтың әрбір есікті барып қағып тұрған кезде қанша адамдардың уақыты да жетпейді оған, қанша уақыттары кетеді және енді бәріне бір күнде кіріп шығу невозможно, еш құлаққа сыймайды. Сол үшін мынаны халық көптеу шоғырланатын жерлерге келіп жинап осындай халықпен кездесу ұйымдастырып өткізіп, бұл жерде тек қана ішкі істер басқармасы емес, бұл жерде барлық мемлекеттік мекемелер ішінде денсаулық сақтау болсын, білім бөлімі, жаңағы әлеуметтік бағдарламалар ісі және жаңағы әкімшілікте жастар ұйымы болсын, адвокаттар бар, сот орындаушылар, барлық мекеменің қызметкерлері келіп қабылдау жүргізіп жатыр. Бұның бір жаңағы жақсылығы бұл адамдар өзінің барлық өзіне толғандырып жүрген сұрақтарын түгел әрқайсына қоя алады, сол жерден өзінің шешімін таба алады және біз оларға құқықтық көмек көрсете аламыз. Мына қазір зорлық зомбылық туралы шара өтіп жатыр бізде. Осы шараға келіп мен адамдар келген адамдарға кеңес беріп отырмын. Бізге емханаға туу жасында әйелдер келіп көріне бермейді. Сол туралы мен барып көріну туралы айтып отырмын. Кейін адамлар көпшілігі келіп санаторлық курорттық ем қабылдау қандай жолдар жол-жорықтарын сұрап жатыр. Санаторлық курорттық карталарын қандай алу керегіні білмей жатыр. Сол туралы мен кеңес беріп отырмын. Және айтарым, қазір зорлық-зомбылық туралы ешкім барып айта бермейді. Келген адамдарға келіп соларды бізге айтуы туралы кеңес беріп жатырмын. Осы шара алдыңғы уақытта және жалғаса береді. Сол үшін келіп кеңес алуларыңызды сұранамын. Кездесу барысында қаланың әр тұрғыны, қорғаушы, бітімгер немесе денсаулық саласы ішкі істер басқармасының қызметкерлерінен көкейінде жүрген сұрақтарға жауап әрі кеңес алып, ішкі істер басқармасының қызметкерлері қала тұрғындарына әйелдерге зорлық-зомбылықты тоқтататты парақшаларын таратты. Айта кетейік, маусым айынан басталған пилоттық жоба алдағы уақытта Шымкент, Кентау қалаларында, сондай ақ Арыс, Ордабасы, Мақтарал, Сайрам елді мекендерінде жалғасатын болады. Зарина Файзулаева, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.